Шығыс Қазақстан облысы Бестерек ауылының мектебі 100 жылдығын атап өтті. Ұлан ауданында орналасқан білім ұясы кезінде шөже мектебі деп аталған. Кейін жаңа ғимаратқа көшіріліп, Ғадас Салықов есімі берілген мектептен есімі елге танымал талай азаматтар түлеп ұшты. Кеңес одағының батыры Ізғұтты Айтықов, Қазақстанның халық қаһарманы Қасым Қайсенов, белгілі археолог Зейнолла Самашев және ұшқыш Тоты Әмірова осы білім шаңырағында оқыған. Бір ғасырлық мерейтойға орай ауылда спорттық және мәдени шаралар ұйымдастырылды. Сонымен қатар жерлестер ғылыми конференцияда бас қосып, білім саласына қатысты өз ойларын ортаға салды. Мектеп оқушылары жиналған қонақтарға өз өнерлерін паш етіп, концерттік бағдарлама ұсынды. Самашев Зейнолла менің өзімнің тұңғыш ұлым бір оқып. Үйге келгеннен кейін атасына жылапты. Зейноллаға 5 қояды. Люсайға 5 қояды, маған 3 қояды деп. Сосын атам айтты, қарағым балам деді, ол 5-те тұрған не бар? Ана, жылатпай Әнуарбекке де 5 қойсаңшы деді. Жоқ ата дедім, еңбегімен алсын дедім. Сосын атам күлді,